Ал Павлодардағы ірі кәсіпорындар өндірісті шетелдік озық тәжірибеге сүйеніп дамытпақ. Мәселен, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша жұмыс істеп жатқан кәсіпкерлерге аға сеньорлар деп аталатын жоба бар. Сол арқылы шетелдік мамандарды шақыртып, біраз шаруаны ширатып алуға болады. Әрі қарай Болат Аманбаев айтып берсін. Жексіз темір құмырлар шығаратын алғашқы зауыт Павлодарда ашылған болатын. Кәсіпорын жылына 100 мың тоннаға дейін өнім шығара алады. Әзірге жобалық қуатының 25% көлемінде ғана жұмыс істеп тұр. Айына біз 1,5 тонна құбыр шығарамыз. Сол 1,5 тоннан 20% экспортқа Ресей Федерациясына шығарылады. Бизнестің жол картасы 2020. Өндірісті дамытудың сан саласын қамтитын дәл осы бағдарлама бойынша кәсіпорын жұмыс істеп жатыр. Соның бір тармағы аға сеньорлар жобасы. Халықаралық компаниялардан жұмыс тәжірибесі бол кәсіби мамандар шақыртуды қамтиды. Канадалық сарапшы Ричард Хаден зауытқа келгелі 2 күн болды. Ол металлургия ғылымының докторы. Әлем бойынша бұл саладағы кәсіпорындар біркелкі жұмыс істейді деуге болады. Бірақ технология әрқилы. Сондықтан Қазақстан мен Канаданың үкіметі бірлесіп жұмыс істеуге шешім қабылдағаны құптарлық. Мен бір апта ішінде бұл кәсіпорынның өндірістік сараптамасын жасап беремін. Яғни даму бағыты белгілі болады. Қазір зауытта 80 адам жұмыс істейді. 30 жылдай жексіз құбырлар шығару бойынша тәжірибе жинақтаған шетелдік сарапшы инновациялық бағытта өнімділік толғайтудың жаңа стандарттарын жасап беруге бел буды. Егер ол іске асатын болса, 170 адамға жаңа жұмыс орны ашылады. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.